Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шакир Шөкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, беремиз соң хабарлар. Республикамыздын орталыгында ямаатчылык транспорттун жаңы маршруту ашылган. Эркин Юрт ауылында балаларга ойнау майданы курулат. Республикалык Ногай драмалы театры яңы спектакльді көрсөттү. Яңларда Карашай Шакирович Республикасының ішші визитпен Бірлік Россия политикалық партиясының Россиядың Өкіметлік Думасында фракциясының жетекшісі Владимир Васильев, Өкіметлік Думадың депутатлары Андрей Гурулев әм Джамаладин Гасанов йоқладылар. Республикамыздың басшысы Рашид Тембрезов, регионлық парламентінің спикері Александр Иванов пен әм КЧР басшысының импровизациясының администрациясының жетекшісі Мұрат Бозовпен бірге ішші жолығысты озғарды. Onun barasında fraksiyanın deputatlarının hem Respublikamızın hükümetlik власть organlarının baylanısularının sorularının keng tergegenler. Sonday bolup, milletler ara baylanısılarda berkitu boyunşa, birgeles proyektlerde taraltudun akında xabar bardırılgan. Vladimir Vasiliev Rossiya Xalqlarının Assambleyası Yamağatçılık Organizasyasında yetekşileydi. Onda Respublikamızın filialda kredi. Onun berkitkenişi Assambleya власти hem yamağatlı tıpaklastırığa ikon sebebin etedi. Республикамыздын орталыгында ямагатчылык транспорттун жаңы маршруту ашылган. Ол жашоочуларды Черкес каласынын автовокзалынан медико-социалдык экспертизасынын бас бюросунун меканына дейин тегин көчүрөйүк. Сондай ийги амал менен кимдер пайдаланма болоюктар акында толу билдирүүдө. Бир ай заманга жуук болжолдун ичинде Черкес каласында автовокзалдан Карашай Шакир Республикасынын медико-социалдык экспертизасынын бас бюросунун меканына дейин жаңы маршрут өз колугун белсини бардырат. Ар бир күндө да күнү бурун түзүлгөн расписание менен келисте бюро деген жазуу болгон микроавтобус автоколугу кала жашоочуларын солок бюрого көчүрүү менен карлейт. Авелги жылдарда адамдарга калаатын жаслар алтынчы айыл эм культура паркында орунлашкан медико-социалдык экспертиза бюросуна тергөөдө өтүү үчүн көлүк эгип бармак керек болотаган эди. Саулуктары осал болгон жашоочуларга вокзалдан онда дейин кетпеге сөзсүз да жеңил туул. Энди болсо адамдар онда бюро деген жазуу болгон микроавтобус менен тегин бармага болотулар. Начинаем с автовокзала. Автовокзалдан басылып, панорамага 9 саат 37 дакыйкада жетемин. Ондан соң 9 саат 41 дакыйкада Первомайская, 9 саат 44 дакыйкада Кала поликлиникасына жетип, ондан соң Ставрополь урамына бырыламын. Артынсыра Матадром 14 урамына түсөмүн, эми 11 саатта Матадром урамынан пассажирлерди алып, кала боюнча ар бир остановкадан адамдарды ийнеп кетемин. Специалистердин беркиткенлеринче, сүйлөө заманда медико-социалдык экспертиза бюросунда жашоочулардын буюмдарын бүтүрүүдүн сапаттылыгын өстүрүү боюнча айлак да пайдалы кулдук бардырылат. Руководитель нашего учреждения очень четко мониторит все вопросы, все обращения. Учреждениебиздин жетекчиси официалдык сайтка кала жашоочуларына түшөтөн барды сурооларды өзү тергеп турат. Черкес кала жашоочуларынын бириси мындай маршрут керек акында билдирген эди. Сол маршрутту Черкес каласынан болгонун сүйөтөндөрүн айттылар. Зурида Мухамедовна сол суроодо шешкенчеге дейин бу жаңы маршрутту ашкан эм онун акында баарды билдирүүлөрдү биз официалдык сайтта да жерлештирдик. Бюро деген жазуу болгон микроавтобустун биринчи рейси ар күндө да эртеңк сайын 9 саат 30 дакыйкада рынок, Первомайская, поликлиника, эм Комсомолец остановкаларынан козголады. Асан Найманов, Муратжан Көзов, Алек Малхожев соң хабарлар. Яңларда Адил Халк ауылының муниципал түзүлүшүнүң депутаттар советинин алган токтосуна келисти, аул башчысы этип Артур Желябиев сайланды. Артур Анатольевич Москва каласынын Ашык социалдык университетинин Черкес каласындагы филиалын окуп бүтүлгөн кесиптүү юрист. Бир нече жылдын боюнда Ямал-Ненец автономиялык округунда кулдук эткен. Биз Артур Желябиевди жаңы сорунда беркетилгенине кутлайбыз. Эми алдыдагы халк үчүн аракетинде ога жогору жетимиштерди сагынабыз. Черкес каласында каупсуз сапатлы жолдор миллет проектинин калыбында орам жол сеттерин ремонт этүү боюнча кулуктар жетимисли бардырыладылар. Соңу 4 жылдын боюнда региондук орталыгынын 50 артык километр автоюлларына тийисли ремонт этилген. Бу жолдун караш айынын биринчи күнүнө дейин узундугу 13 километр болгон 28 жол участокторуна кароо берилген.
Сөйлек заманда ремонт құлықлары қаладың 12 орамында ендірділеділер. Сөйлек құлықлар Международная, Кавказский, Калантаевский, Умаралиев, Эммаджир, Гаджаев атлы орамларында бажарыладылар. Ноғай муниципал районының Еркен Юрт ауылында балаларға ойнау спорт майданының құрылысы етімісілі бардырылады. Оның ақында толы білдіру алдыдағы беруде. Соңғы йылларда Қарашай Шеркеш Республикасының яшарлық йұртларында балаларға ойнау спорт майданлары құрыладылар. Түнеендерді емсақ төсенмесі болған сондай балалар майданы Еркен Юрт ауылын ортақ білімлендіру мектебінің қаралысында да етімісілі орынластырылды. Спорт майданы сөйлік заманның бәрі талапларында толысынша яуаплайды. Мында сабилерге шеншеклерді ойнау үшін көплеген ала садақлар да орнастырылғандар. Тыншайуа отырғышылар да, шырақлар да салынғандар. Қысқаша айтқанда, балаларға бар оңайлықлар да түзілгендер. Ауылшылардың көптен беріші дамсыз сақлаған мұратларына еткеру үшін ауыл муниципал түзілісінің басшысы Құрманбек Алмыков көп күш салған. Күн сайында міне балалар келеді, аталарыма, аналарыма мында тыншаймаға. Сақлай ауыл жиылады деп айтпау ойлаппыз уже. Хотя официально это ашка ёк біз, раз енді жиыстырмай керек, қарамай керек, нерін-нерін, пусканалар, сен работалар енді құтылға ёк біз демді. Но кенедем, балалар жиылады, халық жиылады, тыншаяды. На площадкамыз бізім салынған федеральный программаман, городская среда, аты со программадын. Биыл мені кіргеміз, ентеде, келікеде, крик болып карлеймыз. Алла байтса, Алла бұйыртса. Крик бормыз, на площадкамыз 1800 квадратный метр заявиться еткеміз. Бүгінгі күнде 800 квадратты міне ярастырғамыз еткеміз. Енді анаған территорияға да сол балаларға енді икон детский игровой площадка салғымыз келеді. Алладың бұйырғанымен алайтса ойланамыз, сол зат болақтай көреміз. Сөйлегі заманда да енді бір проектіміз барады. По линии Минспорта деп айтылғандай. Физкультурно-оздоровительный комплекс открытого типа. Под открытым небом деп. Сонда болақ бізде, Аллах айтса, футбольный, мини-футбольный площадка с искусственным покрытием. Волейбольный площадка, баскетбольный площадка, воркаут площадка, альпинистский горка, манемен, бек, ару, икон проект, аяманар, ақша берілген материалымыз бар. На данный момент біз сөлі площадкады тазаламыз, отсыпкасын еткеміз. Сөлі өз аматында сақлаймыз асфальтный мен бетонный работаларды. Соңында, сордан соң болақ құлықлар со искусственный покрытие салатаған. Қай мал айтса, күзге құтлақ бормыз деп ойланамыз. Сол заматына сізді шақырымыз, қарарсыз зат болуымызды, қай мұрадымыз сондай. Белгісінше, спорт шиталынан алып баладың денсаулығын беркітпеге амал береді. Сөйткенде балалар спорт майданының янында спорттың көп түрлілерімен кардио үшінде майданларының құрылысылары ендірмеге мұратланадылар. Сол зат үшін сайланған ерді де әзір еткенлер. Бұл спорт майданы ауыл балаларына кішкейдей алып спорт паншын шығып, өспеге икон ярдамын етегіне шекленмейміз. Енді болса, ауылдың яшаушылары өз балаларыман сосы яңғы спорт майданын йоқлап, бос заманларын пайдалы озғармаға боляқлар. Динара Качиева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Түнеулерде Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректіл мектеп ауылында яз ершілар арасында шөл дауыслары 2023 деп аталған муниципал конкурсы озды. Вокал конкурсында мына келесі ой 13 яз ерші қатынасқан. Олар Ноғай районының түрлі ауыларына. Ер конкурс 3 түрлі язларындағы балалар арасында өткен. Конкурс нью-йоркларына көре қатынасушылар бір ерді орыс, ен бір ерді ноғай тілінде ерлама керек еділер. Оның барысында кішкей досларымыз сахнада өз өнершіліклерін ашық көрсеттілер. Емиярасық ерлары ман елған қараушылардың еруклеріне еттілер. Сөзсіз вокал конкурсында мұна келе сауай 13 яс ерші қатынасқан. Олар Ноғай районының түрлі ауыларына. Ер конкурс 3 түрлі ясларындағы балалар арасында өткен.
Конкурс нюрокларына көре катнашуучулар бир жерде орус, эми бир жерде ногай тилинде жырлама керек эдилер. Онун барысында кичкий досторумуз сахнада өз өнөршүлүктөрүн ашык көрсөттүлөр. Эми ярасык жырлары менен жылган караушулардын жүрөктөрүнө жеттилер. Сөзсүз да мындай конкурстар өсү бара турган жаш адамдардын өнөршүлүк болмолукларынын ашыкламага ийги амалдарды береди. Озган жума күн Ногай районунун Эркин Калкаулунун маданият үйүндө Республикалык Ногай өкмөтлүк драма театрынын Кеулүк деп аталган көлкөлү спектаклинин биринчи көрсөтүлүү озду. Толу билдирүү алдыда берүүдө. Мына 9 жылдын боюнда Республикалык өкмөтлүк Ногай драмалы театры юртумуздун жашоочуларын кызыктуу көрсөтүүлөрү менен сукландырып келет. Яңылардан Ногай театры өз караушуларын яңы көрсөтүү менен кубандырды. Ол белгилүү балкар драматургу Иса Жантуевдин Кеулүк деп аталган пьесасы боюнча күлкүлүк көрсөтүү болду. Театр алгы замангы ямагаттын жашоосунда маанилүү орунду тутат десем жаңылыш болмас. Ол халктын тил, саният, маданият асабалыкларын сактоого икон себебин тийдирет. Акыйкатлайына да театр жашоону сүрөтлөйт. Театр ол жашоо, дейди Республикалык Ногай өкмөтлүк драмалык театрдын башчысы Валерий Казаков. Биздин бүгүнкү күндө бек актуалдуу. Актуалдан özü komedya, komedya boğun için sağlay, özümüzü yaşamımızda söyle komedya boğmadır. Sonra sebeple mene, ar bir avulları nerede alıp karanız, ar bir avuldu. En azında bir 25% kızağı yok, bayağı varlığı yok. Öyle mi karışınız? 25%. Ondan sonra da ülengönlerde, ülengönlerde ondan sonra da yaşamlarını da okup karasın. 100% geldi razbotlar. Adet yollar kaynana, kaynata, kaynağa, kayınsınla dedi tan ozatlar göğütlü paratır dedi. Sonra zöpüle o külkü, ne, komedya. O namenle komedya selak bol atalı, 3 yıl oldu. 3 yıldan berdin, rejissörde Slalmay Tratanım. Ta, to Rostov'a, to Aneka, to Stavropa'da, to Moskva'da, to Ana Teatr'da, to Ana Teatr'da, yani kaşı. Нарасхват орсайтканы. Сон мен сөйлеп сон неткем сон. Сагамыз өздө көп актёрлор ойномайдылар. Аз актёрлор ойнойт. Компакта. Сон ой авылдарын элерде айлан шуяттан немиз бар. Кеулүктө мен сүйлөткөн балкар балкарский драматургтун сонун сюжетный линиясы бар. Сонун бар. Өзү өзүнө ойшо нетле адаптировать жетилген ногой не бизим немизге. Бизим менталитетке нетле. Тонда бизде де 6 төрлө субъекти турабыз. Крымнан баслап, мына жерге дейкім Чечняга дейкім, Саврополский край, Дагестан, Астраханский область, Карачаево, Черкесия, Крым, сонун мына 6 субъекти турабыз. Бу пьесадын Ногай тилинде калемдашыбыз Тимур Жамакулов аударган. Пьесадын сюжетине көрө сахнада силер али да үйлөнмөгөн, эми кеуге да чыкпаган эки адамдын бакты сахнада. Бардырлар. Ногай өкмөтлүк драмалы театрынын ойноочулары да ар бир спектаклды кызыклуу этип көрсөтүп бериш алсадылар. Неге десең, караушулардын көрсөтүү менен кызыксынуулары сөзсүз да актёрлордун усталыктары менен тар байланыштуу. Сүйткөндө ар-кайсысы ар кайсысы да тилинин шеберлиги менен караушуларга өзлөрүн эсептеп берүүлөрү менен шалыскырлыклары менен Кеулүк деп аталган күлкүлүү спектаклге да жогору азырлыктарын ашык көрсөттү. Biz na piyasada yaşoda bu vatan zatlarda korkutkemiz. Biz na nelerde mine bugün kop yırlar estiniz, kop aytular, takbaklar estiniz. Sonan sebe biz so zatlar adamların kulağında kalsın deyip sonuçta mine bugün na spektakildi korkutkemiz. Hem bek Müsirev bizim rejissörga Кабардинова Болгариядан келген Магомед Меджитович бек Арюетов салды. Бек кыска заман болган, но биз эттик сону. Сау бол дегим келеди. Бизим Валерий Сеперичке де со бизди таныстырган мына бек белгилүү режиссерман, бек ару режиссер. Эм айткым келеди, биз мине мына спектакльде өзүбүздү башка жактан ачтык. Мен башка жактардан өзүбүздү ачтык. Неге десең, мен 15-нчи жылда биринчи керем ойнадым сонда. Сондан бердин ойнай окон үчүн айтса. Сол күн Кеулүк күлкүлүү спектаклды карамагы Карашай Шекеш Республикасынын Халк ИИНИНИН парламентинин депутаты Муратхан Михайлович, Республикалык Карашай өкмөтлүк драмалы театрынын башчысы Руслан Гачияев
Ноғай районының түрлі ауылларынан көплеген адамдар келген еділер. Көрсетудің ызында келген қонақлар театрдың басшылығына, ем актерларына өз разылықларын да білдірділер. Мына неді бірінші қайта көріп отырмын. Яраттым бек машалла отырып артта міне жүрегім толы болып қайт сүйіндім. Міне біздің культурада енді бар адамдар, сол біздің Ноғай халықтың культурасын көтеретін адамдар бар екен. Өктем сүймен, сүйінемен мың берекет сол ететін адамдар. Я Аллах, өмір ұзақ болсын солардың. Соларға да жәрдем етпей керек аше. Көтеретін де міне біздің халқымыздың етпей керек ор тәрбиелеп көтеретін де арта тешкеріп қарап солардың көтерілігі біздің халықтан зависит. Спектакльдің басынан алып соңына дейін мәдениет үйінің іші күлкі қуанышқа толды. Иылғандар спектакльді бір таныспан қарадылар. Театрдың актерлары сахнада шынтылайды, өз болымдылықтарымы қараушылардың жүректеріне жетпеге шалыстылар. Қараушылар да актерлардың ұсталықтарына жоғары белгіді берділер. Енді болса, биылдың 42 айынан алып, театр яңы спектакльді көплеген Ноғай ауылдарында көрсетуі. Асан Найманов, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Белгілісінше Ноғайлар әуелде көшпелі халық болғандар. Үйрек ат жолда қалмас дегенге ұсап, олар ат үстінде мың жылдықтың бойында ер дүниенің кеңлігін кезіп, яшау сүргендер. Сол ата бабаларымыздың игі әдеттерін еске алып, атлардың ұзақ жолға шыдамлығын сынау мұратпан, Саулай Ноғайлық ат көшуінің қатынасушылары түнеулерде, яғни атларына мініп, Абхаз мажасына дейін барып келділер. Ат көшуінде Саулайы 6 адам қатынасқан. Олар бәрісі де республикамыздың Ноғай районының яшаушылары болатылар. Үйрек атқа жол қысқа дегенше, әлі орта өмірлерден алып, даңқылы Ноғай тұқымды жорға аттылардың үстінде ердестеріміз 200-ден артық шақырым ерді етімісілі өткендер. Жолда олар 4 күн жүргендер. Ат көшуін болымды замандасымыз Байрепшіл Аслан Есенакаев жетекшілігі. Бесінші 6 августа Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректіл мектеп ауылының Шора Батыр атлы стадионында Ноғай футбол лигасының сайлы бастыру турнирі озды. Спорт байрамының ашылуында оның қатынасушыларына өз сағынуларын Москва қаласының Ноғай общины Ямағатшыл организациясының попечитель советінің председателі Султанбек Арсланов, Ноғай районының басшысы Джамалудин Есергипов айттылар. Сынасылардан Ноғайлар тіпақласы яшайтан бәрде регионлардан Саулайы 12 команда қатынасты. Сосы турнирде республикамыздың Ноғай районының Сиын, Шабден, М-Тоқтамыш командалары яқылатылар. Сөйтіп қанығысылы базасуларының тамамында барғылы бірінші орынды Дагестан республикасының Бабайырт районының Кеметөбе ауылының командасы алды. Еркін Шақар поселогынан Москва қаласында құлығытып яшайтан ердесіміз Тамерлан Еслемесов джиу-джитсу бойынша екінші дан қара белбаудың иесі ММА бойынша дүниядың чемпионы Юсуп Садулаевтың қолында тәрбиеланады. Замандасымыз спортпан кішкейінен алып кәрлейді. Сөйлігі заманда греплинг пен Эмбразил джиу-джитсу күресінде болымлығын өстіреді. Болымлы замандасымыз 2019 жылда греплинг бойынша Россиядың ашық кубагында еңген. 2020 жылда джиу-джитсу бойынша Евразия чемпионы ем дүниядың күміс барғышысы болған. Сондай болып Россиядың орталық кесегінің чемпионатында ұтқан. Оннан соң спорт күресі бойынша Россия чемпионатының еңушісі болып танылған. Бірек ел артта Тамерлан Еслемесов Россиядың ACB чемпионатында қатынасып, қызғылт түсілі белбауды алған. Әрбір сынасу яс спортшыды яңы еңулерге дәурендіріп тұрады. Яңларда ердесіміз Россиядың Евразияның чемпионы Тамерлан Еслемесов джиу-джитсу бойынша Ноғайлардың арасында бірінші болып қара белбауды алды. Биылдың 19 августында Астрахан облысының Карагали ауылында еркін күрес бойынша шөл батырлары деп аталған Саулай Ноғайлық турнир озаяқ. Спорт амаламасының бас борышылары саулықлы яшау келбетін ем еркін күресті яйылдыру, халқымыздың яс арқаларын татымлықта, достықта тәрбиелау. Спортқа тарту боладылар. Сосы турнир ел сайында Ноғайлар тіпақласы яшайтан регионларда ұйғынланады. Озған елда ол Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректіл мектеп ауылында озған. Мына ел болса тарихлық мәнесі болған бұрынғы Ноғай йұртлардың бірісі Қарағалы ауылында өтуі. Ұйғынлаушылардың беркіткендерінше алдыда бұл спорт сынаслары яқыт тұтастай шашырап қалған дүния Ноғайларымен спорт достық айқасуларын беркітуге амалларды берейік. Сыйлы телеқараушылар, мен болсам сізбен бүгін амалласамын, яқшылықпен қалыңыз. Алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды.
Bugün 14-ci sartambızda Qarashay Şerkes Respublikasında yayma şuaqlı kün. Çerkes qalasında keş ava 20 gradus, kündüz 29 gradusqa deyim ısılık. Noğay rayonunda yayma şuaqlı kün. Keş ava 26 gradus, kündüz 32 gradusqa deyim ısı.